Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен ашытқысыз, жұмыртқасыз, небәрі 10 минутта дайын болатын үлпілдек бауырсақтың рецептісімен бөлісемін. Менімен бірге дайындаңыздар. Керек ингредиенттерді төменде описание бөліміне қалдырамын. Алдымен 500 мл жылы айранға 1 шай қасық ас содасын салып, жақсылап араластырамыз. Айранымыз көлемі жағынан ұлғаяды. Содан соң 1 шай қасық тұз саламыз, 3 ас қасық қант саламыз және 3 ас қасық сұйық май құйып араластырамыз. Шамамен 800-900 граммдай ұнды бөліп салып, қамыр илейміз. Қамырымыз кішкене қолға жабысқақ болып шығады. Ол қалыпты. Артық ұнның қосудың қажеті жоқ. Және қамырымыз дайын болған кезде бетін жауып 10 минутқа июі қанғанша қойып қоямыз. Қамырымыздан июі қанған соң оқтауымызға жабысып қалмау үшін оны сеуіп, қамырымызды жаямыз. Стаканның көмегімен бауырсақтарымызды кесіп аламыз. 4 бұрышты етіп кессеңіздер де болады. Өз қалауыңыз. Қалыңдығы шамамен 1 сантиметрдей болады. Бауырсақтарды кесер алдында табаға май құйып, қыздырып қойсаңыздар болады. Осылай бауырсақтарымызды кесіп дайындап аламыз. Көп мөлшердегі сұйық майды қатты қыздырып аламыз да, пештің температурасын орташаға қойып, бауырсақтарымызды алтын түстес болғанша пісіріп аламыз. Мінекей бауырсақтарымыз дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте дәмді болып шығады. Каналымды қолдап, лайк басып, тіркеліп қойыңыздар.